Жалғастырамыз. Мәжіліс депутаты Дәулет Тұрлыхановтың ұлының басы даудан арылар емес. Бұл жолы ол пробациялық бақылауды бұзды. Түзеу инспекциясы енді Нұрасыл Болатты бас бостандығынан айыруы мүмкін. Баласының іс-әрекетіне мәжіліс депутаты былай деп баға берді. Қай әке баласын жауын босын тәрбиелейді? 21-дегі бала ертең ол бала жүйкесі тозып ертең ауырып кетуі мүмкін. Оған кім жауапты? Тыңдайтын айтайын дегенім. Балам өте жақсы бала тәрбиеле. Бүгін күні оның артынан алды менде туған ұл бар болмайды ма? Өзінің жастағы жолдастарымен араласуға болмайды ма? Есе болса 2023 жылдың 11 ақпанында әскери қызметкер Нұрасыл Болат Алматыдағы түнгі клубтың жанында ерлі зайыпты Анна мен Олег Черновтарды ұрып соққан еді. Іс жоғарғы сотқа жетіп, қылмыстық істер жөніндегі сот алқасы Нұрасыл Болатқа 2 жыл бас бостандығын шектеу түріндегі жаза тағайындаған. Сондай-ақ моральдық зиянды өтеу соммасы әр қайсына 1 миллион теңгеге дейін ұлғайтылған.